Самсунгтан не айырмашылығы бар? Оппа, майды қайда жинау керектігін білесің, иә? Сайтан алғыр. Абайлап сөйлемесең, ауырмай өлесің. Жігіттер, мынау жұмыс істейді. Мен сенімдімін. Мынау не? Бұл уақыт машинасы. Ескі заттар салынған қорапқа ұқсайды. Маған сеніңдер, бәрі дұрыс Тағы да болады. тоққа түсіп қалмайық. Қане, тұрыңдар. Мен келіспеймін. Stand up, stand up. Қайда барғыларың келеді? Қалаған уақытқа, қалаған жерге. Бір минут бұрынғыға кеттік пе? Жұмыс істейді екен. Иә, иә. Мынау бағанағы қыз ғой. Жарың ашық екен атқан таңдай, нұрлы екен. Өлең өтпей қалды. Мен жақсы нәрсе айттым ғой. Жұмыс істейді, жұмыс істейді. Бағана ғана сынап көрдік. Қалайша? Бұл жұмыс істейді. Дәл осы сәт болды ма? Иә, иә. 20 секунд артқа кеттік пе? Бұл мүмкін емес. Тағы келе жатыр. Ештеңе айтпа. Құдай ау, есінен ауысқан ба? Ол қызға сенің түрің ұнамай қалды. Мынау жұмыс істейді. Біз білеміз. А мен үш шапалақ жеп алдым. Керемет. Тағы да кеттік пе? Қайда барамыз? 2007 жыл, 7 сәуір, Алматы. Ал Бақай, қане онда жазып тастайық. Дайынсың ба? Бақай дей ме? Өңім бе, түсім бе? Ей, нақұрыстар, қайдан келген сүмелексіңдер сен? Кет, кет, қашайық мына жерден. Мынау кезінде шайқаған Бақай ма? Аққайың әні ғой. Қайдамыз біз? Қай жылды бастыңдар? 1860 жыл. Азаматтық соғыс? Бұл үйленушілік әлі аяқталмаған кез ғой. Ей, қара бала, қайдан қашып кеттің сен? Сайтан алғыр. Тез бас, бас. Әкеңіз сізге аман қалдық ау. Аз болмағанда құл болып кете жаздадым. Өзің қайда барғың келеді? Сұрағандарыңа қуаныштымын. Бұл сәтті өмір бақи күткен едім. Өмір бақи? 2002 жыл 12 мамыр. Неге? Қазір көресіңдер. Ануар, ана бала сенсің бе? Иә. Еш есеймепсің ғой. Ол ана жерде. Ей, оқымысты, тұр орныңнан. Қайда бара жатырсың? Дайынсың ба? Ал сендер дайынсыңдар ма? Қалайша ол өзінен кіші балаларды ұрып жатыр? Қалай екен, а? Қой, мынау қуады екен ғой. Кеттік мына жерден. Сенің уақыт машинаң болғанда қайда барар едің? Пікірге қалдыр.